жыр жолбарыс Алатау дәстүрлі өнер театрының тырнақалды туындысы тұсаукесері құтты болсын. Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, театр өнерінің тарланы профессор Есмұхан аға обайып, бір-бірімізді қолымыздан ұстап сахнаға шықтық. Аға, сізге микрофон берейік. Рахмет. Қолдан ұстап алып шықтық дегеніне қараған кезде дружбаның басы осы болу керек. Ұлы бабамыздың Алатауының етегінде қаһарман қаланың атыра жаңа үн шығып атыр, жаңа үлкен бір тұлға сахнаға шығып атыр. Осы ауылдың көп Алматы маңын ауыл деп санаймыз ғой, енді біз облысымыз ғой қазір. Бывший столица деген міне, бұл тарихи орын. Ұлы Жәкендер туған жер, Жәкеннің ауылының іргесінде Жәкеннің атын айтып, тағы да бір театр ашылып жатқаны, бұл театр сүйер қауым үшін, жалпы қазақ қауым үшін үлкен қуаныш болса керек. Экстравагантный үлкен суретші тұяқ дейтін баланы. Бүгін бұнысын екі жерден премьерасы, біреу осында, біреу өз театрында Анна Каренина дегенді қойылады. Бұл тұяқтар әулетінің мен суретшілерін тегін бастап тұрған жоқ, өйткені мынау образдар берілген сахнадағы жаңағы пластикалар, жаңағы тілаттар, образный детальдар үлкен жақсы қолданғыштар. Мен көп сөйлеп көтермін ғой, масқаралар. Жоқ, көп сөйлемеймін. Мынау осында талантты біздің драматург, бір екі пьесаның авторы Әнес, қайда жүрсің? Әнес, бұл Жәкеңе баруы, Жәкеңнің шығармаларынан пьеса жасап, оны сахнада драматургияға айландыру қиынның қиыны болу керек. Енді байқаймын, жаңа программаны оқып отырып, консультанттың залда отыр, жүкен, сол жүкенің көп көмегі болу керек. Қалғанын байқаймын, өзіңнің академияны бітіресің ғой, сен бұйыл. Доктор Пейчісің ғой. Профессор деген сөз ғой, ар жағында академияның оқпай. Шында мына жерде Жәкеңнің жаңағы тарихи жолын бірақ сызып алып кетпей, кедергілер арқылы, қауым арқылы, халық арқылы, жалпы қазақ арқылы алып келіп, Майдалаева шейін тура ордасына кіргізіп, сыналап, жақсы бір шешім тауыпты. Оған рахмет. Мынау осындай дүниенің бәрін азабын да көретін, тозабын да көретін, қарғысын да көретін, алғысын да көретін режиссер дейтін қауым болады. Бұл балдарымызда біздің қазақ өнерінің айтулы тұлғаларының бірі доктор Пейчи, біздің өнер академиясының профессоры. Мұнда әннің образы бар. Ән шешілген. Әннің сөзі ғана емес, музыкасымен қоса. Сондықтан сіздердің бәріңіздің осында тұрған. Таланттар тоғысқан театр деп, мынау театрды айтып отыр. Композиторымыз Болатбек Нұрғазымов.